Ел арасында құс фабрикасы ауданы аталып кеткен Зачаган Баубақша серіктестігі тұрғындарының өкпесі қара қазандай. Жыл санап халқының саны артып келе жатқан бұл аймақта күрмеулі мәселе көп. Оларды реттеуге серіктестіктің қалаумағына ембеуі, ресми мәртебесінің болмауы қолбайлау болып отыр. Бұл жолы тұрғындар бір айға жуық уақыт бойы газ беруде іркілес болғанын айтып шағымдануда. Мәселенің мән-жайын арнаның түсірілім тобы анықтап қайтты. Тұрғындар наразылығын тудырып отырған мәселе наурыз айының 5-нен басталған. Облыс аумағында күн күрт суытқан кезде Баубақша серіктестігіндегі қос көшенің тұрғындары газсыз отырыпты. Күні бүгінге дейін көгілдір отынды кешке жақын қосып, түн ортасында немесе таңда өшіріп тастайды екен. Наурыз көшесі мен Жетісу, Жерек көшесі 45 үй зардап шегіп отырмыз, газ жоқ. Марттың 5-ші күні сөнген газ, марттың 8-ші күні кеште жанды 3 сутка бізде газсыз отырды. Сол күндері күн қатты салқын болды, боран болды, аяз болды. Сол күндері бізде бала шағамызбен, немерелерімізбен есігімізді жауып, суымызды, батарейкенің суын ағызып, ана мінеге қаңғуға мәжбүр болдық. Содан кейін бір 7-8 күні кеште қосты, содан 7-8 күннен кейін тағы айырылып қалды ол газ. Содан бері мен әлі мүшені көріп жатырмын. Бір күн сағат, бір күн дегенде үйтіп бір күн жанбай кешкі сағат 9-ларда қосады, таңда айыртса сағат 4-терде газ айырылып қалады. Целый день балалар мектепке баратын уақытта ашық су жоқ, үйімізде газ жоқ, сондай күн кешіп жатырмын. Қазтрансгаз аймақ мекемесі дайын құбыр бойымен газ тарату қызметін ғана атқарады. Ал құбыр желісі Әлия сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің теңгерімінде. Аталған мекеме басшылығы сұхбат беруден бас тартты. Телефон арқылы тілдескенімізде тұрғындар үйге су кіргізу үшін жерді қазған сәтте көршілес жатқан газ құбырларын бірнеше жерден тесіп жібергенін айтты. Бүлінген жерді пакетпен орап, сыртынан желімді жолақпен жапсырып тастаған дейді. Уақыт өте сол тұстан су кіріп, газ беруде кедергі туындап отыр. Баубақша серіктестігінің төрағасы аталған мәселе бүгіннен бастап толықтай шешілді деп сендіруде. Газдың труба құбырдың ішінде су кеткен, сол бойынша жаңағы Әлия сервис кімнің балансында сол мекеменің жұмысшылары келіп жасап, кеше түбегейлі тауып жіберді, бүгін бар газдары. Енді айырмайды. Су кетеді еріген кезде и тоқтап қалады. Соның причинасы табылып, кеше тазалап, трубаның ішін жасап жіберді, жаңа айттым. Баубақша серіктестігінде бұдан да басқа мәселе жетерлік. Тұрғындар қоғамдық көлік қатынасы мен жол сапасының нашарлығын, электр желілерінің жарамсыздығын айтып шағымдануда. Қай мәселені шешу де тұрғындардың өз мойнында. Өйткені бұл аудан қала аумағына енбеген, тұрғылықты тұруға арналған мекен ретінде саналмайды. Бұл районға статус берілу керек. Неге десең, Баубақша серіктестігі болғанменен бұнда ешқандай бақша егілмейді, ешқандай басқа қалалардағындай, әлде бұл Орал қаласындағы басқа дачылардан ерекшелігі бұнда ешқандай теректерді көрмейміз. Баубақша егіп отырған. Бұнда тек қана халық тұрады қысы жазы. Сондықтан бұл аймаққа статус беру керек, статустың құжаттарын жасау керек барлығын, заңдастыру керек. Сол кезде халыққа кішкене мынау жолды да жасауға барлығы да жеңіл болады деп ойлаймын. Әкімдік ол енді күрделі мәселе, ол қазір жақын уақытта шешімін табады деп айта алмаймыз деген сияқты, сондай тікелей жауап жоқ, солай айтады. Біздер де жұмыстанып жатырмыз деп айтады. Ол кісілердің жұмыстанып жатқаны мына жақтағы тұрып жатқан халыққа деген ол нәтиже емес қой. Мынандай болып жолсыз жерде былай айтқанда балдар бар дегендей, ауру кісілер бар дегендей ол мүмкін емес, олай тұра беруге болмайды. Ең ар жағы кез келген коммуналдық қызметтер бұл жақта бөлек қаладан. Қазіргі таңда жергілікті тұрғындар аталған мәселелерді көрсетіп, түрлі құрылымға хат дайындауда. Аяужан Кереева, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.